Нан бар ма? Бар, бар. Алмайсың ба не? Үйде бар. Жігіттер, біз Қызылға тоқтап тұруымыз керек, біз машинамыз өп балалар. Я не машина, машина когда ломается, я не ломаю. 1, 2, 3, 4, ауыз жыртық трико, оны бабай киеді, бізді қуалап келеді. Мектептен кету жоспарымды іске асыра бастадым. Жәнібек, жындыхана деген бірге жазылады, дұрыстап жазбайсың ба? Қай районнан келатсың? Здравствуйте. Я вас не понимаю. Трактор дей ма, е? Ей, мынау сөйлесей, құрттың ғой бәрін. Так, короче, 2 қосу 2. Так, 4. Ай, молодец, красавчик, дұрыс. Так, 4 қосу 6. Так, так, 10. Ай, красавчик, ал енді азайтасың. А? А, түсінбей қалдың ба? Так, мына қайтып айтайын. Азайтасың. Не? Не, түсінбей атсың ба? Айтып жатыр. Азайтасың. А? Пылда, давай, шаш, нервіға тимей. Так, 18. Все, хана саған. Өлтіремін сені, мать! Ебать, ұйықтап тұрып, бля, сосын ұйықтаған, не үшін ұйықтадым деп ойланып жатып, қайтып ұйықтап қаласың ғой, ебать. Аға, картошкаңыз қалып кетті. Картошка емес, ол киви. Киви? Макар сатып аламын мен. Алланың атымен де Макар, яғни российский пистолет сатып аламын. Жұлдызы бар. Иди сюда, на. Иди сюда, на. Чё на? Чё на? Чё на? Это моя мусорка. Уходи, бля. Қалай сенің мусоркаң? Менің мусоркам ақысы емес сені. Документін көрсетейін. Қандай документ? Мен онда үйіме, менің үйім мусоркаң документ. Міне көзің қара міне. Базары жоқ, үйің бар екен ғой сен. Дескі екен ғой үйіне. Менің үйім бар екен ғой, ұмытып кетіппін ғой, бар. Папа. Ау, балам. Сен Геленвагенін жуып қойдың. Қойшы, сен Геленваген бар ма не? Бар, айтпақ. Айтпақшы, сен бомжсың, ә? Е. Бомж? Кетіп! Бізге де кетті, е! Бомж жүр бізге де, охрана! Охрана!